Сәлем, достар! Достар, бүгін біздер сіздермен тағы да «Кім мерген» деген ойынды ойнайын деп жатырмыз. Мына күшікте кім бар деп ойлайсыңдар? Бұда Жансұлу бар ма, Шынарай ма? Кім бар деп ойлайсыңдар? Бір, екі, үш! Мынада Жансұлу! У! Біздер осы күшікпен Микки Маус екі команда болып ойын ойнайтын боламыз, иә? Кеттік онда. Не, Жансұлудың командасы Микки Маус болды. Шынарайдың командасы күшік. У! Так, ойынды бастайтын боламыз. Ойын үшке үш болады. Үш рет ататын болады. Мына шариктерді жару керек болады. Түсіндіңдер ғой, қыздар, иә? Так, мына бір, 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 екеу болды. Не, үшеу, үшеуден. Так, енді бұл ойында кім бастайды бірінші? Шынарай бастайды. Шынарай, так, атамыз біріншісін, қане. Ой, тимей қалды. Жансұлу. О, тимей қалды. Тағы да. О, тимей қалды. О, тимей қалды. Күшіктің командасы. Ой, тимей қалды. О! Да, Микки Маус командасы 1-0. Күшік ұтылып жатыр. Да, енді так, жинап аламыз, тағы да ойнаймыз. Жинап аламыз, жинап аламыз. Оқтарымызды жинап аламыз. Так, кеттік. Жақын, Шынарай, жақындау айта, жақыннан қара. Шынарай, жақыннан қара. Ол кеттік, күшіктің командасы. Күшіктің командасы бастасын бірінші. Ой, тимей қалды. Ой, тимей қалды. Қане? Ой. У. Ой. Так, енді. Воу! У! Микки Маустың командасы ұтты. Шынарай ұтылып қалды. Күшік командасы ұтылып қалды. Так, енді тағы да. Так, так, енді. Так, қайтадан да үшке үш аламыз, давай. Ойнаймыз тағы да. Ұтылып қалды. Ұрайық па? Ұрайық па? Болды, болды. Дайындал, дайындал. Болды, ана кіріп кетеді. Болды. Қайсысы? Сарысы. Қайда кетті ол? Жа, Шынарай, Шынарай, Жансудың қолында ғой. Ә, Шынарайдың қолында ғой. Ал. Шынарай бірінші. Атамыз, күшіктің командасы. Күшіктің командасы атсын. Воу! Воу! Тағы Шынарай атамыз. Шынарай атамыз. Ой, тимей қалды. Ой. Воу! Так, енді. Воу! Ұтты, ұтты, ұтты. Мә, Шынарай. Шынарай екі. Ай, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Ұрыспаймыз. Болды, болды, болды. Ал, мына ойнап қалайық. Тек бір рет енді, бір рет қалды енді. Бір рет ойнап қалайық. Да, енді ең соңғысы қалды. Так, күшікпен Микки Маус. Микки Маус бастаймыз, қане. Бір. Жайлап, асықпаймыз. Асықпаймыз. Ой. Қане, күшік, жақындан қара. Ой, тимей қалды. Жақсылап. Қане. Ой, тимей қалды. Жақсылап. Ой! Ха, біреу қалды, қане, біреу, біреу. Біреу, біреуіне. Тоқта, тоқта. Жансұлу, ат. Уа! Да, енді. О! Бірақ іліп қалды. Қайтадан атсын, қайтадан атсын, қайтадан, қайтадан. Біреуін ат енді. Біреуін ат, қайтадан. Так, ат, ат. Ой! Тимей қалды. Бұл ойында Микки Маус ұтты. У! Күшік ұтылып қалды. Жансұлу, Шынарай ұтылып қалды, Шынарай өкпелеме. Енді, Шынарай, тағы басқа ойында ойнайтын боламыз. Достар, бұл ойында Микки Маус ұтты. Жансұлудың командасы ұтты. Шынарайдың командасы, күшік команда, соңғы ойында ұтатын болады тағы да. Да, енді, қыздар, не дейміз?